Сәлеметсіңдер ме, құрметті білім алушылар. Мен экология және география кафедрасының оқытушысы, доцент, техника ғылымдарының кандидаты Гармашова Светлана Анатольевна. Бүгінгі біздің дәрісіміз қоршаған ортаны қорғау және өмір тіршілігінің қауіпсіздігі мамандығының студенттеріне арналған. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы құтқарушылардың жылжуы. Енді жоспарымызға тоқтала кететін болсақ, кіріспе негізгі бөлім. Негізгі бөлімнің өзі 5 бөлімшеден тұрады. Оның бірі құтқарушылар қызметінің кәсіби ерекшеліктері, екіншісі құтқарушылардың ойлы қырлы жерлерде жылжуы, үшіншісі құтқарушылардың қорым үстімен жылжуы, төртіншісі үйінді жағдайындағы үйіндінің үстінен жылжулар, бесіншісі қысылы су жағдайындағы жылжулар, қарда, мұзда, батпақта, үңгірлерде жылжуы. Одан кейін қорытынды және де қолданылған әдебиеттерге тоқталатын боламыз. Құтқарушылар қызметінің кәсіби ерекшеліктерінің бірі, олардың іздестіру құтқару жұмыстарды өткізу орнына қарай және тікелей төтенше жағдай аймағында жылжуы. Құтқарушылардың іздестіру құтқару жұмыстарды өткізуге қатысулары туралы шешім қабылданған соң, оларды жұмыс орнына жеткізу тәсілдерін анықтайды. Сонымен қатар, жасақтың орналасқан жері мен жұмыс орнының арақашықтығын, төтенше жағдай сипатын, құтқарушылардың және қажетті техникалар мен қолда бар көлік құралдарының санын ескеру керек. Құтқарушылардың ойлы қырлы жерлерде жылжуы. Ойлы қырлы жерлерде деп биік таусыз үстіртті ойпатты жерлерді айтады. Оған жағдайдың әр түрлілігі мен тән. Соның ішінде тегіс жерлерімен бірге қыраттар, төбелер, сайлар, жазықтар, көлдер, су айдындары, өсімдіктер жатады. Тегіс жерлермен жылжу кезінде орташа жылдамдықтың сағатына 4-5 километр, ал орман ішінде батпақта бұталар арасында нулы жерде, қарда, құмда жылжу кезінде жылдамдық азаяды. Құтқарушылардың қорым үстімен жылжуы. Суретте көріп отырғандарыңыздар, таудан құлаған майда тастардың үстінен жылжып бара жатқан құтқарушылар. Беткеймен жылжуды жеңілдету үшін аңдардың сүрлеулерін, ойдым-ойдым шұңқырларды жатқан сенімді заттарды, мұз жарғыштарды қолдану керек. Тастың құлауы мүмкін болғандықтан, қорым үстінде жүргенде ерекше назар аудару керек. Қорымдар аяққа жайлы және жайсыз ұсақ орташа ірі тастардан тұрады. Үйінді жағдайындағы үйіндінің үстінен жылжулар. Іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізу кезінде құтқарушылардың үйінділердің үстімен жылжу қажеттілігін тудырады. Жолда сенімсіз элементтер мен қосымша кедергілер болмаған жағдайда жұмыс орнынан жылжудың ең қысқа төте бағыты таңдалып алынады. Құтқарушылар үйінді жағдайында жылжу кезінде өте сақ болу керек, өйткені онда зардап шегушілер мен материалдық құндылықтар, ғимараттың құламай қалған бірақ құлау қаупі бар бөліктері мен элементтері, қуыс және олардың шөгіп қалуы, бос қалған жерлерде жанғыш және жарылу қаупі бар газдардың жинақталуы нәтижесінде жарылыстар, өрт және түтін, бұзылған коммуналдық желі және өнім құбырлары, зиянды заттар, соның ішінде қауіпті әсер ететін улы заттар сияқты көптеген күтпеген оқиғалар болуы мүмкін. Қысылы су жағдайында жылжулар, соның ішінде қарда, мұзда, батпақтарда, үңгірлерде жылжу. Құтқарушылардың іздестіру құтқару жұмыстарын өткізуде кезінде қысылы су жағдайында жүрулеріне тура келеді. Тар жер, құдық, жарық, құбыр. Мұндай жылудың ерекшелігі бір бүйірлеп қырымен, арқасымен, төрт аяқтап, ыңғайсыз қалыпта жылжумен жүзеге асуы. Бұған клаустрофобия негізінде пайда болған жабық кеңістіктегі үрей, үнемі қорқыныш сезімінде болумен байланысты психологиялық дискомфортты қосу қажет. Ереже бойынша жабық кеңістікте уландырғыш және жарылу қаупі бар заттар жиналады және онда жарық болмайды. Қысылы су жағдайында жұмыс арнайы құралдармен немесе оқшауланған газ қағармен жұмыс аймағындағы ауаны тексергеннен кейін жүргізіледі.
Кысылыс жагдайында болгон куткаруучу аркан сактандырылуу керек. Жумуш орну менен баратын жолуна жарык түшүрүү үчүн арнайы фонарлар колдонулат. Карда жылжуу. Куткаруучулар карда жаяу, шаңгы, шана, карда жүргүч, жол талгамайтын техникаларды колдонуп, жылжууду жүзөгө асырады. Кең таралган тәсилдердин бири — ол жаяу жүрүү. Онун жылдамдыгы кар жылдамдыгынын бийиктиги менен курулумуна, жер өзгөчөлүгүнө байланыштуу. Кар жамылгысынын бийиктиги 0,3 метр жана одан да көбүрөөк болсо, жаяу жылжуу ауыр болот. Бул жаңа жауган карда немесе кар жаткан жекелеген чуңкурларда туташ жол салуу эрекчелиги менен байланыштуу. Бунун баары көп күчтү кажет этет жана тез шаршатат. Сондуктан терең карда жаяу жылжуу кезинде алдыда жүргөн куткаруучуну жиі ауыстырып отуруу кажет. Музда жылжуу. Куткаруучулардын муз менен козголуулары оларга жогору талап коёт. Коопсуз муздун калыңдыгынын тушту сууда 10 см жана ачуу сууда 15 см болуп эсептелинет. Муздун калыңдыгын аныктоо үчүн онун бургулоо, ягни оюу керек. Муздун сенимдүүлүгүн аныктоо үчүн салмагы жеңил бир куткаруучуну коопсуздук максатында міндетті түрдө аркан менен сактандырып, ону муз үстү менен жүргүзүү кажет. Эгер муз үстүнө тан дыбыстар чыгарса, ону менен жылжуу кезинде сытырласа, онда жүрүүгө болбойт. Муз сунган жагдайда міндетті түрдө ауыр кийимдерди тастап, муздун үстүнө чыгып, иши менен жатып, шаңгыга немесе шаңгынын таягына сүйенип, жагага карай эңбектөө керек. Батпактарда жылжуу. Батпак деп туруп калган суулар менен эрекче өсүмдүктөр бар жерди айтады. Батпактар сазды, сагалы, орманды, шым тезекте болот. Батпактын үстү менен жылжуулардын жүргөн кезде ол адам өмүрүнө өтө кооптуу болгондуктан тийиш чаралар карастырылуу керек. Жабыскак топурак, суу, өсүмдүктөр, томарлар, батпакты телимдер үнөмө коргонуч сезими куткаруучуларга жайсыздык тугузат. Суу мөлшөрүнүн көптүгү аяк кийимдердин керек жабдыктардын суу болууна акелет. Батпак менен жүрүү жылдамдыгы өтө баяу, кургак кырат жерлердин болмоунан от жагуу типти мүмкүн эмес болот. Куткаруучулардын үңгүрлөрдө жылжуу. Үңгүр жердин үстүнгү бетинде ачылатын бир немесе бир нече саңылаудан киретін жер кабатынын жогорку калыңдыктагы куусу. Эгер үңгүрдүн эни менен бийиктиги онун узундугунан артык болсо, онда ол үңгүр деп аталат. Тик куусту тереңдиги 20 метр кем болсо кудук, ал 20 метрден артык болсо шахта деп аталат. Үңгүр эриген суу менен кардын асеринен бүлүнгөн суу таскындарынан адам аракеттеринин натыйжесинде пайда болот. Жанар таулуу, муздуу, туздуу, теңиздүү үңгүрлөр бар. Үңгүрлөр түрлөрүнө карай цилиндрлик, конустуу, саңылаулуу, күрделүү, ягни кудук жана шахта болот. Орналасуу боюнча көлдөнөң, еңкиш, тик үңгүрлөр бир кабаттуу жана көп кабаттуу болот. Үңгүрлөрдө жылжуудагы негизги кауп-катер табигый опурлук кулоолор жана тас кулоолор, ластанган аба, колдо бар суу кору, адасуу мүмкүндүгү, түтүн чыгуулар, тар жолдор, психикалык шалдыгуулар менен байланыштуу ооруулар бардыгы осу жатат. Эndi дарсимизди корутундулайтын болсак, сонун төтенчө жагдайда куткаруу жумуштарынын жана төтенчө жагдай салдарын жоюуду сәттүү өткөзүүнүн эң маңыздуу элементи ол издестирүү куткаруу жумуштарын уюмдастыруу, үйлөстүрүү, жетекчилик этүү менен өткөзүү боюнча иш-чаралардын жыйынтыгы болуп табылат. Сондуктан осу дарсимизде биз куткаруучуларды касыптык дайындоо боюнча материалдар, төтенчө жагдайда издөө куткаруу жумуштарын энгизүү жана уюмдастыруу, зардап чеккендерге көмөк көрсөтүү жана издөө куткаруу жумуштары кезинде коопсуздук чараларын карастырдык. Эndi көрүп тургандарыңыздай колдонулган адебиеттер тизими. Осу менен биздин дарсimiz аякталды. Назарларыңызга рахмат.